қаласың, бақалайма жүрегім. Өкпеліп қаласың, кешіре саласың, мұң құбылып мінесің. Өзіңе асықтым, тек саған ғашықпын, жүрегім сыздамасын. Сөйлесіп тұрсам да, мойныңды бұрсам да, әркіммен қызғанасың. Не деген жұмбақсың жан арманым, сендегі көңілді таба алмадым. Бір өзің кінәлі боласың да, ысыра саласың маған барын. Арман. Арман. Тұр. Арман. Мама жатыр, Алдиярды мектепке апарсын деп. Ту. Өздері бара берсін де. Ана бюро бас дәу жігіт емес пе? Барсын өздері. Кеше көрсеттім ғой жолды баратын. Басым ауырып тұр. Жұмысқа кешігіп жатсың ғой енді. Тұрсай? Жұмыстан сұранып алдым. Кешігіп барам деп айттым. Сәл басым ауырып тұр. Басың ауырып тұр ма не? Точно тұра алмайсың ба? Ту, барш, барш. Жан мамадан қорықпайсың ба? Духың жете ма? Жарайды онда. Ай, сен де ауырайын дегенсің ба? Ой, қазір Арман жанға жасап алайын, сен отыр. Мама, не істеп жатсың? Шықтап жатырмын. Ух, неге шықтап жатсың? Ай, енді келін сенің басың ауырып жатыр деді ғой. Анау не су? Құдай кәдімгі су, крандағы су. Оның несі ем сонда? Да, интересно. Ой, балаларай. Әңгіме судың емдік қасиеті бар ма, жоқ па, ол маңызды емес қой. Балалар-ау, маңыздысы адамның ниетінде. Баяғыда әжем марқұм бар ғой. Қандай ауырмен ауырсақта біз осылай шықтайтын. Содан кейін бәріміз тұрып жазып кететінбіз. Жақсы болып қалдың ба, балам? Иә. Басын қойды ма? Қойды. Әң, көрдің ба екен? Қараш, көзінен көрініп тұр ғой, жазылып кеткен. Қараш. Көзі жарқ ете қалып, ашылып кәдімгідей. Бағана мен келгенде қалай жатыр еді? Көзін жұмып жатқан. Көрдің ба? Мен жазылдым балам. Тұра ғой. Ай, келін, сен де жаңа түспіріп жатыр едің ғой? А, не, у меня аллергия просто. А, содан түшкіріп жатсың ба? Да. Болмаса айтыңдар, мен ұшықтай берем ғой. Тұр, балам, жазылдың, тұр. Дұрыс болды. Миф какой-то. Жоқ, негізі анам дұрыс айтады. Ананың алақанымен кейбір ауруларды емдеп алуға болады. Ну? Не ну? Бас чо? А, басым жазылды. Тәуіріп қолым. Эх, шіркін. Ананың энергиясыз деген мықты екен ғой. Шаманизм какой-то. Жақсы тұра ғой. Біз актермыз. Өмір кино тым қысқа. Кім саудагер, кім суретші, кім ұста. Бәрімізде басты рөлде ойнаймыз. Бөлек емес, бір кадрда, бір түста. Қандай кереметсің. Талантты сұлу секунды қарасай, тақ етпеді. Күшті айтып отқан. Рахмет көп. Одан да мен сізге ән айтып берейін. Давай. Құтта-құтта-құда, құтта болсың шыда, құтта болшы қырдасын, құдағи бол сырлас, биле шайха. Ақыл, істер, естеп отырсыңдар?
Ola aytıp atım. Kişte maqtadım men degen. Körşi kızıñız qanday keremet. Rahmet. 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 Kaqqa baram? Barşığa bilmege. Rahmet. Ey şan. Qanday kişte kız mın ağız ha? Qanday kişte. Uf. Şaq zor bolat mın ağızdıñ. Bir ülken bir talantlı kız eken. Keremet. Ya. Bala ğoy äli qayda ya. Кеде көз тиіп қала ма деп ойым деп осы қызды ше. Құдай, көз тиюден көз тимейді, көңілге алмасаңыз болды ғой. Көз тимейді. Ойбай, сіз менің көзімді айтып тұрсыз ба? Жоқ негізі, былай айтып жатқан. Менің көзім тимейді. Мен өстіп мақтаған қыздар күшті болып кетеді. Қойыңызшы, иә. Керемет болады. Ой, бір талант екен бірақ қызыңыз. Сондай керемет. Бірақ төте деп қойса дүние. Мен қой берші. Керемет екен. Күшті қыз екен. Жақсы. Ой, Сабира, я уже не могу, мен шаршадым. Ойлаш, менің үйге киетін домашний тапочкам бар емес па? Соны киіп алған ғой барлығы. Маған придется енді новая тапчик алуға. Негізі Айнора, сен өзің кінәлісің. Ана ауылдан келгендерді басыңа мінгізіп алғансың. Сен оларға былай айт. Давайте. Прекратите де. Сендер ана ауылдан келіп алып, қалаға. Ондай дүрженеларыңды қойыңдар де. Мынандай бір хитрс айтайын. Егер де енеңнің бір нәрсесі ұнамаса, өтіріктен ауыр да, бөлмеңе барып жатып ал. И все? Иә, все. Ойлан, оны қоя берші. Отырым, Арман не хотел вставать? Мен Арманды білем ғой, басым ауыр жатыр деп өтірік айтып тұрғысы келмейді таңертең. И енішкам айтам ғой, Арманның басы ауыр жатыр, тұра алмай жатыр деп. Енішкам қазір дейді, кухняға барып, краннан бүйтіп суды алды да, Арманның бетіне бүйтіп уф деп жіберді ғой. Қалай сонда? Тыңдаш, енешка стаканды стакан мен краннан суды аузына бүйтіп құйды да, Арманның бетіне деп шашты ғой. Ужас, масқара. Представляешь? Мен саған айтып тұрмын ғой, ана ауылдан келген адамдар қандай болады деп. Мына дамыған заманда краннан су алып, аузына құйып, уф деген не масқара ол? Айтпақшы, мен кеше нөмірологқа бардым. Иә, біз биыл шетелге шығады екенбіз. Классно. Мен де бардым ғой сол нөмірологқа. Маған айтты, биыл балалы болуға болмайды деп. Енді көреміз. Келесі жылды күтеміз. Да. Нумерология знает все. Да. А, ой, клиенттер келді, жарайды, сосын сөйлесеміз, иә? Енді қала болғанмен даласына гүлеуге болатын шығар бұныңда? Болатын шығар. Мынаға не болған? Мама басым ауырып тұр. Дәрі беріп көрсеңізші. Басым ауырып тұр дейді? Дәріңді қоя тұршы. Бұған не болды деп ойлап тұрмын да? Не үшін басы ауырып жатыр? Білдім. Нені білдіңіз? Көз тиген. Кімнің көз? Ай, бағана анау көрші келіншек бар ғой. Аха. Ойбай, қызыңыз бір сүйкімді екен, тақылдап қалған екен деп. Өзіңе де обал жоқ бар ғой. Көз тиген ғой сол көршінің. Ойбай. Ой, енді не істейміз? Пожарный, полиция. Не шақырамыз? А, олардың қатысы. Дәрігер, укол деген керек емес. Басқа ем бар ма, мама? Басқа ем дейсің ба? Аяш, шықтаймыз. А, болды онда мен салқын сұрайын. Ай, жоқ. Су кереге жоқ. Өткір қайшы бар ма? Оны не қылмақшы сымам? Жаңа көрші бар ғой. Соның кейін бір жерін қиып алуымыз керек. Не үшін?
Не үшін не? Сен қызықсың бар ғой? Баяғыда әжем марқым бар. Ой, анау алыстан келе жатады ғой. Кәдімгі адам ше, соның көзі бар ма, жоқ па біліп қоятын ғой. Сөйтеді де, үйге келген кезде міндетті түрде бүйтіп, киім бір шетін қиып алып қалатын. Сонда ана киімі қиылған адам үйіне барғаннан кейін көреді ғой ананы. Сөйтеді де, деп шошиды ғой енді. Іші ашып кетеді ғой. Сол кезде көз тиген кетеді. Ал ана қиып алған қиындыны алып өртеп ұшықтаймыз. Иә, өте қызық, бірақ тым түсінбедім мен. Ой, түсінбей-ақ қойшы сен. Барда көршіні ертіп кел. Сосын мен кішкене алдау сұратып әңгіме айта тұрайын. Сен киім бір шетін қиып ал. А, өмірі аяқ киім сыртқа шешіп кетеді. Дұрыс. Содан қиып алайын. Аяқ киімде ұлтарақ болса, ұлтарақ болмаса бір нәрсесі бар шығар енді. Иә. Баш, баш. Сүйтейін онда. Әй, қайдам. Мына ем жасала ма, жасама ма білмеймін. Не дейді? Білмеймін. Ойбай, мынау сандырақтап жатыр. Әй, болады бәрі, ештеңе қылмайды. Қазір келеді. Жасаймыз. Ту, жоқ, өзіңде бар ғой. Кішкене адам келген кезде. Әй, бұрамыз? А? Сен ағымыз? Айыз сенің қызыма кеп жүрген жоқсың ба? Бәле, а? Жо, циклоп мапа. А. Кім? Кім дейді? Іштеңе, тастаңшы. Циклон опасы несі? Әлгі қой берші, жарайды. Мына магазинге барғам дейім да, бұйра бас. Сөйтсем, сүт 320 теңге, 20 теңге осы 340. Ана айран ол қымбаттаған. Мына дүниенің бәрі қымбаттап қайда бара жатыр? Ай, бұйра бас, саған айтып тұрмын, қайда бара жатыр? Кім қайғырып жатыр? Әй, қымбатшылық деймін. А, ой, білмеймін оның қайғырып жатқанын. Ой, бәрі қымбаттап жатыр. Сізде көз бар ма? Не дейді? Көз бар ма? Ойбай, көз. Көз сенде де бар, мысықта да бар, қошқарда да бар. Енді менде де бар ғой еді. Көз бар ма дегеніңіз? Оны түсініп тұрмын ғой. Сізде андай көз бар ма? Адам бір ауыртатын, сондай көз бар ма? Ей, бұйра бас. Сен де менімен қалжыңдасайын дедің ба? Не, нәтижесінде былай. Үйдегі Айзере ауырып қалған. Соған сіздің көзіңіз тиген. Ойбай. Иә? Yeah? Енді соны менің көзім тиді деп атыр ма? Сіздің көзіңіз тиген. Ойбай, менде көз жоқ. Короче, үйге барып, мама айтады, түкірсін дей ма, түкірсін дей ма, сонда бірдеңе дейді. Ой, онда менде көз жоқ. Енді бар десең барайын, бірақ менде көз жоқ. Сөз сұрашы. Көзіңіз тұрған жерде. Қайерде? Айзерің үстінде тұрған. Я забывчивая стала. Памятіме не болған? Кемпірлер құсап. Қайдан келе жатсың? А, сырттан ғой. Сіз қайда бара жатсыз? Магазинге карточкамды ұмытып кеткенмін ғой, соған бара жатсыз. Иә, иә. Просто. Не болған маған? Ай, әлі ауырып отырма басың. Мама, шақырып қойдым, қазір келеді. А, шақырдың? Иә, шақырдың. Ай, ана, қайшың дайындап қойшы. А, қайшыны ұмытып кеттім ғой, қазір дайындаймын. Ай, есіктің аузына қойып қой дайындап. Иә, иә, мама. Кіре бер жерге, мен біліп қоймасын. Көзінше мен басқарақ бүйтіп кесіп тұрма. Ай, қазір көрші келеді, бәрі жақсы болады болды. Аяғыма еш нәрсе кимеппін ғой. Көрші! Құдай-ау, түкір десең түкірем ғой. Тфай, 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 тфай. Яй, дүр. Бала ғой енді. Оның үстіне адам көңілін алып қалсаң, андай бір түрлі болып қаласың ғой енді. Сіз де өзіңізде сүйкімді екен деп қоймадыңыз енді. Енді расында да сүйкімді ғой. Ойбай, ал. Тфай, тфай, тфай. Ренжімеңізші енді, айып етпеңіз енді.
Ана бюро бас, ой бай, тез жетіңіз деңге бірденге боп қалды екен десең, бәрі жап жақсы екен ғой. Қой мен кетейін. Онда ай жаманғыз. Пей, ал, түкірдік. Рахмет, ренжімеңіз, я. Түкірмеймін дейді ғой, түкірміз. Алдияр, бер кел. Үлгердің ба? Новый тапшық екен, жылып алдым. Іші удай ашитын болды енді. Ой бай, біреулетті шықтайтын еді, кесіп алыпсың ғой. Çıkış. Çıkış gibi. İş çıksın. Bult, bult, bult. Aa, git böyle git, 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 git. Soğutun soğuna git. Oy, bu, bunların iş şaman bop çıkış atır. Kız kat diyen koy. Kat diyen koy ne? He? Anti göz sağım. Ne buldu kızım? Mama, basım sen yazılgan de. Kuş, şimdi ben mi? Ya. Uy, vay, nağız kadın de. Aydım o sağan. Şaup kütesin dedim. Ay ne kentekti var, kuşun ben közü var. Var eken. Ay mağanda çakışına, özüme de aynaldır jen, sağan da aynaldır jen. Qayda qayda bir avas, bir avas diye verdi. Akeş. Menin gözüm tettep kim oylağanı? Negizi köz diye degen bar eken, men senbey jürgen. Oy ana, bağıttan yat boldı. Енді былай қарап тұрсаң, енді қызы тақ-тақ-тақ-тақ етіп, бір атала тек тонып тұр. Көз тиетіндей бар. Негізі бұлар отбасымен сондай, ана бюро басы да. Бір атала бүйтіп өлең айтқанда. Ойбол, әкесін айтсай, жылқышы. Бірақ бетіп тұрғанда, ойбол, бұлар негізі көз тиетіндей отбасы. Бақытты айтсайшы, бақытты айтсайшы, бақытты. Жыланның аяғын көрген, ойбол, білмейтіні жоқ. Что это такое? А! Ужас! Что это такое? Мама! Что это такое? Не съесть, где это же новая тапочка. Я сегодня только купила. Майра, это день тапочка семиспи. Какая Майра? Это те. Это моя тапочка. Ужас! Бутин брюд, где Оля полну? Ой, что-то меня басм катта уже тр. Қап, ұят болды. Жаңасын алу керек болды тағы да. Жақсы, күшті. Айтпақшы аға, бағана түсте, мен кәдімгіден қатты ауырдым. Басым ондай, балға бір сынап ауырады ғой. Сөйтіп қатты ауырдым да, мама келді, суф, суф деп аластап жіберді. Ана жетте бір минуттың ішінде тұрып кеттім. Басым қойып кетті, ауырған жерін бәрі. Біздің негізі маманың бір қолының дуасы бар. Айтпақшы бағана менде таңертең басым қатты сынып, мең-зең болып қатты ауырды ғой. Қойыңызшы? Иә, сөйтіп мамам келді де судың үстімен бүркіп жіберді, мен деп быт-шыты орнынан атып тұрып, содан кейін барып бір кезде лезде басым деген шайдай ашылды ғой. Мама ше, бүйтіп сиқыршылар да істей алмайды ғой, иә? Бір емдік бір қасиеті бар сияқты, иә? Сондай ау. А сосын сен ана көпшіліктің алдына сахнаға шыққан кезде кішкене өз өзіңе сақ болып, кішкене өз өзіңе қарап жүрші. Неге? Негесінесіз? Өйткені қазақта мынандай көз тию деген бар. Ой, білем ғой көз тию деген. Білсең сол,
көз тиюү деген нәрсе бар. Кез келген саған үлкен деген адамдардың саған көздері тиіп кетуі мүмкін. Сондықтан өз-өзіңе қарап жүр. А сосын ана Майра бар ғой. Сол Майра қасында көп жүрмешсің. Майра апай ма? Ол күшті адам ғой. Мен қатты жақсы көремін, маған қатты. Бағана мен оған әдемілеп тұрып ән айтып бердім. Бибилеп бәрін сөйлеп, Майра апай мені қалай мақтаған емес қой. Кәдімгі сүйкімдісің, күштісің, молодец деді ғой маған деген. Сол Майра апай маған қатты айтқан үшін. Дұрыс қой айтқаны, бірақ сонда да кішкене сақ болшы. А, берген. Қолыңды ашып бүйтіп. Аха, мына бас бармағыңды ортасына қоясың. И қалған саусақты бүйтіп. Сахнаға шыққан кезде өзіңді тақпағыңды айтып тұра бер. Сол кезде ешкімнің көзі тимейді. Бұнда маған мамам көрсеткен. Рахмет. Ашпа керек. Ашпа. Жүре бер. Түу, осы бір самал да бар ғой. Әншейінде 24 сағат телефон жанында отыратын не алмай кетті. Уф. Жоқ, нем бар еді, нем бар еді. Қайдан білейін оның тәпішкесі екен. Ана бала екеу ұрсып қалатын болды ғой, болмашы нәрсеге. Ой, Налдерді көріп алса болады ғой сол. Уф. Не ғып мынау да бір. Телефонның қасында отыратын еді әшейінде. Әй, Самал, не ғып телефонын көтермейсің? Ақылың керек болып тұр маған. Әй, кеше ғана тойдың кредитін енді жаптық деп едіңдер ғой? Ой, сен де бір. Ай, ақша сұрамайым, ақша керек жоқ. Ақша өзімде де бар. Басқа мәселе болып тұр. Мүлік бізде. Ай, мүлік болғанда зат қой. Ай, зат болғанда бұлай ана Айзере ауырып қалған. Иә, көз тиіп. Содан көршінің көз тиідік деді. Содан көршіні шақырып алып, ана тәпішкесін қиып ұшықтамайын ба ауылдағыдай, білесің ғой? Иә. Сүйтсек, анау Алдияр шатастырып келіннің тәпішкесін қиып жүрген ғой. Иә. Енді соны білдірмей орнына қойып қояйын десем, не істерін білмей отқан жоқ па? Сенен ақыл сұрайын деп. Не дейді? Сол жаңасын қойып қоюға өзім миым жетпей отыр ма? Соны қандай, қай жерден екенін білмей отырмын ғой сол. Қай жерден аламын оны білмеймін ғой, ол деген келін. Әйтеуір бүйтіп көрінген жерден кейіне самайды ғой, біз білесің ғой. Ой, жоқ, оны біз өртеп жібердік. Жоқ. Тәпішкесін бәрін өртеген жоқпыз ғой, да бетінде бір күшті несі бар екен, ал өртеп жүрдік. Бәрін шықтаған ғой, үйдегі қайдан білейін. Жүр, екіншісі тұр. Сон суретке түсіріп жіберейін. Сүйтші тұр, сондай түсінен, сондай есіп тауып берші. Сен енді маған қарағанда қалалықсың ғой, Инстаграм дей ма, сондай мен істеп берші. Иә, болды Самал. Ешкімге айтпашы, үйде отырып алып, анағам, наған, әшіне айтқанымды бәрі біліп жүрмесін. Иә. Жақсы. Өзіме ғана жібер суретін. Общий чатқа ма бірдеңе жібер жіберіп кетсе масқара болмайын. Е, давай. Давай. А, жақсы. Жақсы, жақсы, давай. Ағайындардың чатына жіберіп кетсе масқара болмасын мен. Мына тәпішке ма деп. Ой, табылса дұрыс болар еді. Әй, құдай, бұдан кейін ешкімді ұшықтамас бұдан айналайын, өліп қасымды.